Сәлем, достар! Бүгінгі түс жору шығарылымында түсіңізде қасқыр көрсеңіз, ол қалай жорылады? Ең алдымен каналыма тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше бастайық. Қасқыр неге түске кіреді? Түсіңізде бөріні көру қызметкерлердің арасында өндірістік құпияларды мәлім қылып, ақша жымқырудан тайынбайтын адам бар. Қасқырды өлтіру сізді қаралағысы келетін қу дұшпандарыңыздың айласын тойтарасыз. Қасқырдың ұлуын есту сізге қарсы бағытталған құпия келісімнің бетін ашып, бақталастық соғыстан жеңімпаз есебінде шығасыз. Қасқырдың арқасында жүру сіз барынша табандылықпен тойтаруға тырысатын қиындықтарға тап боласыз. Және ол қолыңыздан келеді. Бұл түсте назар аударыңыз. Адамдармен араласқанда тым қатты ашылмаңыз. Достар, осыменен бүгінгі түс жору шығарылымы аяқталды. Видео ұнаса, лайк басып, YouTube каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.